көпшілік тыңдауда алғашқы болып сөз алған Шымкент химия компаниясының директоры Малик Шенебаев облыста өзімізде полипропилен өндіру саласына қажеттілік туындағанын айтады. Әмбебап зауыт іске қосылса, полипропилен құбыры, қап және ыдыс аяқ шығаратын кәсіпорындар оны әзірлейтін арнайы шикізатпен қамтылады деп отыр. Дайын өнімді тіпті шетелге экспорттауда көздеуде. Мәселен, Ресей, Қытай және Түркияға жеткізіледі деген жоспарда түзілген. При реализации данного проекта осы жоба іске асса, өңдеу өнеркәсібінің көлемі 10% артады. Бұл шамамен осы салаға қосымша 53 миллиард теңге түседі деген сөз. Әрине, аталған саланың дамуына қосатын үлесі де зор. Жоба авторлары зауыт ашылса, Қазақстанға полипропилен импорт мөлшерін азайтып, шетелге тәуелділікті кемітеді деп отыр. Айта кетсе, қоршаған ортаға әсерді алдын ала бағалау және қоғамдық пікірді ескеру заңда қарастырылған. Соған сәйкес көпшілік тыңдау өткізіліп отыр. Жиынға қатысушылар бұл нысан жанындағы кәсіпорындарға кері әсерін тигізбеу қажеттігін де ескертті. На вашей территории будет формироваться. Бұл территорияда жерасты суларды өтеді. Оны бақылап мониторинг жүргізу керек. Шыностың аймағында 25 ұңғыма бар. Біз оны бақылап жерасты суларында қиындық туындамаған тексердік. Егер осы жағдайды толық ескеріп жұмыс жасасаңыз, экология және басқа сала қызметкерлерімен қиындық туындамайды. Мен индустриялық аймақ жайлы айтамын. Мұндағы нысандар бір-біріне шағымдануда. Сондықтан айтайын дегенім, кәсіпорынның жұмыс жүргізу жүйесіне сақ болған жөн. Айта кетсек, химия зауыты 2019 жылдың екінші жартысында пайдалануға беріледі деп жоспарлануда.